саламатсыздар ма құрметті білім алушылар бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы психологиялық тренинг дәріс бойынша келесі сұрақтар қарастырылады тренинг туралы түсінік әлеуметтік психологиялық тренинг сипаттамасы психологиялық тренингтің қағидалары қорытынды тренинг бұл өзін өзі қалыптастыру мүмкіндіктері және қоғам өміріне енуге қатысты ақпарат ақпаратты беру және алуда жасалатын топтық әдеттегіден тыс әрекет адам бойындағы мінез құлықтың айтарлықтай өзгеріске ұшырауы көп жағдайда жеке түрде емес топтық әрекеттерде айқын көрінеді сондықтан да мінез құлықта болып жатқан өзгерістерді уақытында анықтап өзгерту үшін жаңа мінез қалыптастыру үшін адам өзін басқалар сыртынан қалай көретіндігін көре алатыны болуы керек бүгінгі күні бұл әдіс балалармен ата аналармен жұмыс істеуде белсенді қолданыста жүр тренинг өзін өзі тануға өзін өзі реттеуге тұлғааралық қарым қатынасқа коммуникативтік және кәсіби біліктілікке бағытталған психотерапиялық психокоррекциялық және оқыту әдістерінің жиынтығы кейде осы терминді жете түсіну үшін өмірлік тәжірибе қолданады психологиялық тренинг қоршаған ортаны тануға адамдардың өмірлік тәжірибесі арқылы және қарым қатынас барысында түрлі жаттығулар мен пікірталас барысында сезінеді мұндай әдістер жас өспірім шақта ерекше маңызды болып келеді себебі қоршаған ортада болып жатқан оқиғалар мен адамдармен қарым қатынастың шиеленісуі өспірімнің осы проблемаларды шешуге деген ынтасы және өмірлік тәжірибенің аздығының әсеріне байланысты тренинг бір жағынан барынша жинақылыққа екінші жағынан психологиялық түсіндіру яғни тұлғаның ішкі қарама қайшылығын шешуге бағытталған әлеуметтік психологиялық тренинг адамдарды психологиялық сипаттағы мәселелерді жою қылықты түзеп немесе денсаулығын жақсарту үшін оларға психотерапевтік немесе психокоррекциялық әсер ету яғни танымдық процестер зейін ес ойлау және тағы басқалары әлеуметтік психологиялық тренингтің негізгі мақсаты қарым қатынасты құзыреттілікті арттыру психологиялық тренинг белгілері топаралық жұмыс принципін қадағалау топаралық жұмысқа белсенді әдістер қолдану тұлғааралық әрекеттестіктің қатысушылардың өзара қарым қатынастарына назар аудару қатысушылардың қарым қатынастарының жағымды жақтарына ашуға арналған ұйымдастыру шаралары еркін және жағымды атмосфера құру тұрақты топтың болуын қамтамасыз ету қатысушыларға психологиялық көмек көрсетуге бағытталуы психологиялық тренинг қарым қатынасы келесі принциптерден құралады ұстаным бойынша қатынас осында және қазір көптеген қатысушыларға тренинг жұмысы өткен және болашақтағы оқиғаларды талқылау мұндай жағдайда психологиялық қорғаныс механизмі іске қосылады бірақ тренингтің басты идеясы мынадай жағдайдан тұрады ол топтың үлкен айнаға айналуы немесе айналар жүйесін құруы осында әрбір қатысушы жаттығулар барысында сол айнадан өзін көре алуы тиіс бұл өз жемісін беруі мүмкін егер де топта кері байланыс жақсы дамыған болса және қатысушылардың бір біріне деген үлкен сенімі болса жеке дара пікір айту ұстанымы бұл ұстанымның негізгі әлеуметтік жұмыскер тренинг барысында көпше түрдегі сөздерді емес жеке өзінің ойын толық жеткізуі яғни біздің ойымызша немесе көптің айтуынша деген формадағы сөздерді емес менің пікірімше бұл деген формадағы сөздерді қолдануды дағдыға айналдыру керек екпінін айқын етіп айту ұстанымы осы ұстанымға сәйкес кез келген қатысушы өзінің сөйлеуі барысында екпінмен айту эмоционалдық күйлерге түсіп баяндап беруі тиіс мәселен мынадай жағдайлар болмауы тиіс сенің сөйлеу екпінің мені ашуландырып жатыр сондықтан әрбір қатысушы өзінің сөз сөйлеу екпінін дұрыс қоя білуі шарт және өздерінің көңіл күйлерін білдіре алуы тиіс белсенділік ұстанымы тренинг барысында бұл ұстанымды қолдану барлық қатысушылардан талап етіледі мұндағы басты мәселенің негізгі мақсаты қатысушылар белсенді қатысып өздерін топты және әріптестерін тануы адамның жеке өмірі барысында ол тек өзінің жеке проблемаларын төңірегінде ғана ой қозғайды осында қарастырылып отырған мәселенің негізгі түйіні осы мәселені топты жағдайда анализ жасауды үйрену сенімділік ұстанымы тренинг қатысушыларының бір біріне деген сенімі пікір алмасулары барысында біріне бірі сен деп қарым қатынас жасауы сенімділікті арттырады және басқаларды жақсы тануға септігін тигізеді және тренингтің алтын ережелерінің бірі тек қана шындықты айту шындық болмаса да өтірік айтпау жария етпеу ұстанымы бұл ұстанымның негізгі мағынасы осы тренинг барысында сөз болған сұхбаттар тек осында қалуы тиіс ол сыртқа шықпауы шарт бұл да тренинг барысында қатысушылардың бір біріне деген сенімінің артуына алып келеді және қатысушылар ашық сыр сұхбат құрып тренингті жүргізу оңай болады психологиялық тренин... тренингтің түрлілігі психологиялық тренинг әртүрлілігімен сипатталады және әртүрлі негіздерге жіктеледі бірінші жағдайда негіз сыртқы көрініске мінез құлық салдарына тұлғалық өзгеріске әкеледі екінші жағдайда негізгі нәтиже ішкі өзгерісте бірақ алдымен тұлғалық өзгерістер содан кейін мінез құлық өзгеруі мүмкін қарым қатынас тренингі осы тренингтер аралығында орналасқан ол қатысушының әлеуметтік дамуына ықпал жасайды біліктіліктің жалпы дамуына әсер етеді ішкі және сыртқы өзгерістер бір қатарда іске асады тұлғааралық қарым қатынасқа байланысты келесі жіктеулерді қарастыруға болады мен мен тұлғалық даму тренингі өзіне деген қарым қатынасы топ қолдау көрсету мен бір бірімен кері байланыс арқылы жұмыс атқарады мен олар әлеуметтік біліктілікті арттыруға арналған қарым қатынас барысында жүзеге асады мен әлеумет біріктірілген топтық тренинг белгілі бір ұжымдағы әлеуметтік психологиялық адаптация арқылы жүзеге асады мен мамандық тренинг өзінің мамандығын анықтауға арналған мамандықтың маңыздылығы өзінің басқа іс әрекетке қатынасы коммуникативті біліктілігін дамытуға арналған Қорта келсек тренинг білімді дамыту немесе адамды оқытуда жоспарланған жағдайға жүйелік күш салу арқылы орындау жұмыс жағдайында тренинг адамның бір немесе бірнеше әрекет түрлерін нәтижелі орындауынан білім мен дағдыны меңгеру мүмкіншілігіне бағытталады тренингтік жаттығулар кейбір жағдайларда тұлғалық өзгертуге түрткі қызметін атқарады өзіндік сана тұлғаның даму процесін жанама түрде және мазмұндау арқылы қарым қатынас үйлесімділігін орнатып және қарым қатынастағы қиындықтардың себебін ұғыну динамикасына ықпал жасайды тренинг барысында мынадай жағдайларға да дайын болуы тиіс олар ыза қатты дауыс дөрекілік өзімшілдік қатыспаушылық қажетсіз күлкі ынтасыздық шыдамсыздық немесе сөз, сөзге керісу қажетсіз сөзге араласу тыныштық селқостық қылжақтық және тағы басқа сонымен қатар жетекші жаттықтырушы ұйымдастырушы немесе жүргізуші тренингтер мына төмендегі мақсаттарды негіз етіп алу жүктелінеді жеке тұлғаны дамыту қатысушылардың әлеуметтік психологиялық компоненттілігін білімін көтеру қатысушылардың белсенді әлеуметтік позициясын көтеру қалыптастыру өзінің және қоршаған адамдардың өмірінде маңызды өзгерістер жасау мүмкіндіктерін дамыту өзін өзі және басқаларды толықтану жеке тұлға құндылықтарын ашу білімдерін көтеру бәсекелестікті жоюға әсер ету осындай тренингтерді жиі өткізу адамдардың жеке тұлға болып қалыптасуына жетістіктерге жетуіне септігін тигізеді назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет келесі кездескенше сау болыңыздар